Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен оп-оңай, өте дәмді, ең бастысы миксерсіз жасалатын пирог дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен таза құрғақ ыдысымызға осындай үлкенірек ыдыс алғаныңыз дұрыс. Алдын ала електен өткізілген ұн және какаоны қосамыз. Енді оның үстіне қант, сүт және де жұмыртқаны кезек-кезек жарып қосамыз. Барлығын венчиктің көмегімен араластыратын боламыз. Біздің пирогымыз ешқандай миксерді қажет етпейді. Силиконды күрекшемен немесе осындай венчикпен араластырсаңыздар болады. Араластырып болғаннан кейін оның үстіне сұйық май, жарты шай қасық тұз және де 2 шай қасық ас содасын қосамыз. Енді осы қоспаларымыздың үстінен 1 ас қасық уксус қосатын боламыз. Уксус мендегі 6%-лық алмалы уксус, яғни яблочный уксус. Менде уксус кішкене көбірек құйылып кеткендіктен мен 1 ас қасықтан кішкене аз құямын. Енді біздің массамыз біркелкі болғанша барлығын араластыратын боламыз. Бізде осындай сұйық масса пайда болады. Не осымен біздің массамыз дайын болды, осындай сұйық болып шығуы қажет. Бұл пирогты кез келген өздеріңізге ұнаған формаға пісіріп алсаңыздар болады. Мен осындай кольцоны пайдаландым. Менің кольцомның диаметрі 28 диаметр. Енді пирогымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 45-50 минут аралығында пісіріп аламыз. Міне біздің пирогымыз пісіп шықты. Піскен-піспегенін осылай ағаш таяқшаның көмегімен тексеріп аламыз. Енді пирогымызға ганаш дайындайтын боламыз. Кез келген шоколадты қолдансаңыздар болады. Менде Қазақстан шоколады, оның үстіне сливки құйып, микроволновкаға ертіп алдым. Енді шоколадты ганашымызды біздің бисквитіміздің үстіне құямыз. Қасықпен барлық жеріне жеткізіп, әдемілеп жағып шығатын боламыз. Міне мен шоколадты ганашты бисквиттің барлық жеріне жеткізіп жағып шықтым. Енді әсемдеу өз қалауларыңызша. Кез келген жеміс-жидектер, қатырылған жеміс-жидектер немесе жаңғақтармен әсемдеп шықсаңыздар болады. Мен осылай кокосовый стружкамен жолақтар салып шықтым. Біздің пирогымыз өте жұмсақ болып шықты. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Осымен біздің шоколадты пирогымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай оп-оңай және де қарапайым заттармен, әрбір ханшайымның үйінен табылатын заттармен дайындалады. Өте дәмді болып шықты. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.